Good afternoon once again. And welcome back to the Хайырлы күн, құрметті ханымдар мен мырзалар. 5-ші мастер-классқа қош келдіңіздер. Біз Самұрық Қазына біздің форумымыздың әлеуметтік серіктесіне үлкен рахмет айтқымыз келеді. Мастер-класстарға қолдау көрсеткендері үшін. Мастер-класстың соңында сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызға болады. Аудиториядан сұрақтар қоюға болады. Және сонымен қатар онлайн сұрақтарда қоюға болады. Келесі мастер-класстың спикері Сергей Становкин. Сергей медиа-консультант, 20 жыл бойы халықаралық пиар агенттікті басқаруда, халықаралық ТВ подкастер, және ол әртүрлі медиа, үкімет және инвестор қарым-қатынастары бойынша консультациялар береді. BBC әлем жаңалықтары Ресейде 2012 жылы BBC жарнама өкілі болып тағайындалды. 2015 жылы Иранда жұмыс істеді және ол тренингтар ұйымдастырған стратегиялық қарым-қатынастар бойынша жылына 2 рет осындай тренингтар ұйымдастырады бүкіл әлем бойынша. Келесі мастер-классқа қош келдіңіздер. Ол бұқаралық ақпарат құралдарының аудиториясы, әрекеттестік форматтары деп аталады. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Еуразия медиа форумның ұйымдастырушыларына үлкен рахмет. Осы пандемияға қарамастан осы форум ұйымдастырылып отыр. Уақыт өзгеріп жатыр және форматты өзгеріп жатыр. Мастер-класстың бүгінгі тақырыбы ол әрекеттестік форматы бұқаралық ақпарат құралдары үшін. Бақ аудиториясы, әрекеттестік форматтары. Менің айтайын дегенім, мастер-класс жасаған біздің алдыңғы и блогеры, и СМИ, спикерлер осы туралы айтқан болатын. Бақта блогерлар да, басқалары да, қорда осы аудитория үшін жұмыс істейді. Барлығымыз аудитория үшін жұмыс істейміз. Біз аудиторияны сапасы, саны үшін бәсекелесеміз. Яғни аудитория біздің жұмысымызға сәйкес оған қызмет көрсетуге тырысамыз. Яғни мен бұқаралық ақпарат құралдарының тарапынан сөйлеп отырмын. Егер біз қызмет көрсетпесек, басқа біреу көрсетеді. Мен Еуразия медиа форумның атынан сөйлесем. Егер біз форумды жасамасақ, басқа біреу форум жасайды. Астраханда жақында медиа форум өткен болатын, Ресейде ұйымдастырылды. 2 апта бұрын. Яғни тема чрезвычайно важная, и важная она еще вот почему. Потому что зачастую средства массовой информации воспринимаются уже бұқаралық ақпарат құралдары как инструмент пиара. Пиар құралы ретінде қолданылады, яғни для связи с общественностью, но у средства массовой информации есть свои собственные задачи. Бұқаралық ақпарат құралдарының өзіндік функциялары бар. Эти задачи средства массовой информации және осы міндеттерді бұқаралық ақпарат құралдары өз бетімен шешеді. Егер ол бар болса, аудитория бар деген білдіреді. Мен басында айтқан болатымын, бұл аудиторияда бұқаралық ақпарат құралдары өздерінің шешетін шешімдерін жүзеге асыра ала ма? Жаңа бұқаралық ақпарат пайда болады. Меняются не только с точки зрения дизайна. Және ол дизайн тарапынан ғана емес, брендинг тарапынан ғана емес, сонымен қатар контент тарапынан. Контент өзгереді, аудитория өзгереді. Жақында ғана теледидар негізгі бұқаралық ақпарат құралы болды. Және әрине ол прежнего президента, теперь уже смело можно говорить прежнего президента Трампа, мы говорим о том, что Твиттер стал чрезвычайно сильным. Трамп туралы айтатын болса, Твиттер өте мықты болып кетті. Национальное телевидение, американское, американ теледидары өзінің эфирінде күнделікті Америка президентінің твиттарын көрсетпесе, онда Твиттер соншалықты беделді болар ма еді? Қанша адам оны Твиттерда оқыды, ал қанша адам оны орталық теледидардан көрді. Яғни бұл жерде
бұқаралық ақпарат құралдары өздері информационную бір-біріне картину көмек дня. көрсетеді және И олар каково осы влияние отдельного СМИ ақпараттық в этой күн тәртібін информационной қалай картине жүзеге дня. асырады және Почему бұқаралық мы ақпарат озадачены құралдарының одними темами, а нам ойлары рассказывают о қандай? других темах? Неге бізді бір тақырып толғандырады, ал бізге мүлдем басқа тақырыпты айтады. Бұқаралық ақпарат құралдарына белгілі бір тақырыптарға сіздердің назарыңызды аударту қаншалықты қиын. Бренд деген сөзді қолданайық. Бұқаралық ақпарат құралдары үшін бренд деп айтады. Бренд дегеніміз образ дегеніміз бұқаралық ақпараттың қазіргі бейнесі емес. Ол возможно, через год, через два. Это тот образ, к которому екінші жылдан кейін болатын образ, яғни ол тұрақты, позитивті болашақта осы бұқаралық ақпарат құралдарының болатын образы. Және ол образы бұқаралық ақпарат құралының қалаған образы болмауы да мүмкін. Біз қоғаммен байланыс туралы айтқан кезде, мен Фридрих Шиллердің цитатасын қолдандым. Оның айтуынша, былай деп айтқан ол, алдыңа үлкен мақсаттар қой, үлкен мақсаттарға жету оңайырақ, және оларға назар аударту оңайырақ деп айтқан Фридрих Шиллер. Сондықтан сіздің алдыңызға қойған міндеттеріңіздің ауқымдылығы, сіздің бұқаралық ақпарат құралдарыңызда көрсетіледі, ал енді тағы бір нәрсені айтатын болсақ, сіздің беріп отырған ақпаратыңыз қаншалықты өзекті. Болған іс-шара туралы айтып жатырсыз ба, әлде болатын іс-шара туралы айтып жатырсыз? Аудитория көп жағдайда болашақпен өмір сүреді. Барлығы болашаққа жоспар жасайды. Әрине, тарихшылар бұрынғы болған нәрселерді ақпараттың оперативтілігі жағынан қарайтын болсақ, бұқаралық ақпарат құралдары осы іс-шараның ұйымдастырушыларының ойлағанын, солардың қалағанының артынан еріп, не болғанын айтады. Ал аудиторияға не болатыны қызық. Екінші нәрсе ол шынайылық. Егер сіз спикермен сөйлессеңіз, аудитория білу керек сияқты. Бірақ аудитория нақты адам қызықпайды. Аудиторияға бір белгілі болған оқиға қызық, белгілі бір факт қызық. Егер теледидарды көрсеңіз, газеттерді оқысаңыз, ақпарат көп жағдайда салыстырмалы түрде беріледі. Яғни бұл компанияның көрсеткіштері басқа компанияның көрсеткіштерімен салыстырылады. Осы өңірдегі жағдай басқа өңірдегі жағдаймен салыстырады. Осы елдің ішіндегі өңір ме, басқа елдегі өңірмен салыстырыла ма? Экономиканың осы саласын басқа саласымен салыстырамыз ба? Яғни ақпаратқа сенуге болады, немесе сенбеуге болады. Бұқаралық ақпарат құралдарында да солай. Оған сенуге болады, немесе сенбеуге болады. Егер сенім жоқ болса, онда интернетке кетіп қалады, телевизорды өшіріп тастап, немесе басқа арнаға ауысады. Шынайылық дегеніміз, біз шындықты айттыңыз ба, шындықты айтпадыңыз ба деген мәселе емес. Аудитория сіздің берген ақпаратыңызға сене ме, сенбей ме, сол мәселе. Үшіншісі ол сапа. Сапа деген ол жалпылама сөз. Оның құрамына әртүрлі нәрсе кіреді. Оның ішінде өзектілік те бар, яғни шынайылық та бар. Өзектілік дегеніміз енді аудитория үшін өзекті мәселе болу керек. Егер сізге жаңалық қызық болса, таңертең неге көңіл көтеретін бағдарламаны қояды? Телеарнада таңертең көңіл көтеретін көңіл күй бағдарламасы өте сапалы болуы мүмкін. Бірақ та адамдарға таңертең ақпарат қызық емес. Олар ойын сауық бағдарламасын көргісі келмейді. Олар ауа райын көргісі келеді. Жаңалықтарды көргісі келеді. Қай жерде кептелістер бар екенін көргісі келеді. Яғни бұл өзекті, қажетті нәрсе. Сізге бұл мүлдем қызық емес пе, әлде қажет ақпарат па? Яғни, егер бұқаралық ақпарат құралдары дәл осы фактілерді ескеретін болса, онда ол дұрыс болады. Ал ескермейтін болса, керісінше өз аудиториясынан айырылып қалады. Сіз тақырыпты тұрақты түрде
Если нет ашып регулярности, зерттейсіз бе, то, немесе соответственно, біреу айтқан кезде ғана зерттейсіз бе? тематика Егер воспринимается случайной. тұрақтылық И на телеканале, и болмаса, в газете, и в журнале, и на тақырып сайте, даже кездейсоқ на тақырып портале. ретінде Если это случайная қарастырылады. информация, то, Ол соответственно, у вас нет постоянной аудитории. ақпарат болса, качественной, сізде лояльной тұрақты, аудитории. Более того, сіздерге если мы берілген говорим о сапалы средствах массовой аудитория информации, болмайды. то средства Бұқаралық массовой ақпарат информации, құралдары не туралы имея айтатын вот эту болсақ, качественную бұқаралық аудиторию, ақпарат не құралдарында могут осы ничего сапалы предложить ни аудитория рекламодателям, болмаса, ни спонсорам, олар ни жарнама партнерам. берушілерге И де, вот, серіктестерге де, здесь, ешкімге де соответственно, ештеңе получается, что ұсына жизнь, в алмайды. общем, не очень Яғни интересна. бұл И всё жерде только потому, что вы упустили тему. Что өмір вы тему еш поднимаете мүлдем только тогда, қызықсыз болып когда эта көрінеді, тема кажется тақырыптан сіз интересна вашему айырылып қалдыңыз, спонсору, яғни например. тақырыпты сіз демеушіңізге қызық кезде ғана правильно сегментирование көтересіз аудитории. дегенді білдіреді. Как вы Дұрыс сегментируете? сегменттелген По возрасту? аудитория болу керек. По Оны қалай доходу? сегменттейсіз? По образованию? Кірісі По бойынша ма, интересам? білімі По стилю бойынша ма, жизни? қызығушылығы То есть бойынша ма, есть очень олардың много өмір салты параметров, бойынша по ма. которым вы можете Аудиторияны сегментировать. сегменттеудің, Вы яғни сегментируете эту жіктеудің аудиторию. А как әртүрлі аудитория жолдары бар. знает, на Ал кого вы жіктедіңіз. ориентируетесь? Ал Вы сообщили аудитория, это аудитории? сіз Как кімге аудитория оны может айтып жатқанын узнать? Для меня, например, қалай реклама біледі, это прекрасный қалай хабарлайсыз? инструмент Мен познания үшін, средств мысалы, массовой жарнама информации. бұқаралық Через рекламу я ақпарат понимаю, на құралдарын кого танудың ориентируются жолы. это СМИ. Өйткені Причем жарнама СМИ иногда арқылы говорите, бұл позиционируют бұқаралық себя ақпарат как деловое, құралын например. неге Но рекламодатели көбірек понимают, что бағыттайтынын на самом деле көреміз. это не деловое СМИ, поэтому там Мысалы, идет реклама бұқаралық товаров народного ақпарат потребления постоянно. құралы өзін бір Там нет іскери рекламы СМИ ретінде, корпоративных іскери брендов. бақ Там ретінде нет, көрсететін рекламы болса, ал событий, жарнамасы бір отраслевых. Там нет, күнделікті пайдаланатын, экономических күнделікті каких-то тұтынатын обзоров. тауарлардың жарнамасы болса, Поэтому, ол я шынайы понимаю, бизнес что бақ вот емес сегментирование дегенді білдіреді. аудитории – это Яғни чрезвычайно аудиторияны важно сегменттеу для удержания өте маңызды. формирования Аудиторияны аудитории. сақтау И, үшін, аудиторияны конечно же, қалыптастыру если үшін, вы тұрақты сегментировали, аудиторияны то қалыптастыру үшін. сообщите, Егер как вы оны сегментируете, на кого вы жіктесеңіз, ориентируетесь. сегменттесеңіз, Этих онда коммуникаций, кстати, хабарлаңыз очень мало. аудиторияңызға. Когда говорят, журналист Кімге – это сіз прекрасный айтып пиарщик, жатсыз? я с этим, в Журналистке принципе, не согласен. өте Спасибо жақсы большое пиарщик деп за айтатын болса, презентацию мен в оған начале. Да, действительно, келіспеймін. больше 20 лет я Презентация үшін занимаюсь үлкен коммуникациями. рахмет. Что Мен я для 20 себя жыл бойы отмечаю? коммуникациямен Журналист – айналысудамын. хороший Журналист, Это жақсы тот человек, который журналист. имеет свою точку зрения, который, Өзінің по пікірі большому бар счету, журналист. независимый Шынына человек, келгенде ол независимых өте взглядов. тәуелсіз И за адам. многие годы, хороший Және журналист должен көптеген многие жылдар года бойы формироваться. Он выработал уже ол определенный подход. қалыптасады журналист ретінде, Пиарщик, және оның хороший өзіндік пиарщик. ұстанымы Он должен быть болады. гибким. Ал жақсы Он пиарщик должен ол подстраиваться өте под аудиторию. бейімделгіш болу керек. Вы видели много Аудиторияның хороших журналистов, которые готовы талаптарына подстроиться под аудиторию. бейімделу керек. Мне Ал кажется, это жақсы достаточно журналистер сложно. Я мало аудиторияға видел таких бейімделе журналистов. ме? Если это хороший журналист, Ондай то, жақсы соответственно, журналистер ему очень сложно көп часто бола быть бермейді. хорошим Егер пиарщиком. журналист Причем, шынында когда да мы өте говорим, сапалы, я уже жақсы, несколько раз тәуелсіз сказала, журналист реклама, болса, пиар, об этом оған я чуть жақсы попозже пиарщик болу постараюсь өте поподробнее қиын болады. поговорить. Но для меня реклама – это то, что вы Мен хотите үшін сказать. жарнама Вот то, что сіздердің средства массовой информации айтқыңыз келген хочет нәрсе. сообщить аудитории Яғни себе. бұқаралық Вот это ақпарат реклама. құралдары өзі А то, что аудитория не хочет айтқысы узнать келеді о аудиторияға, средствах массовой ол информации, это пиар. Это Ол общее жарнама, правило яғни. для Ал каждого аудитория бренда. То, что о вас хотят знать, это пиар. бұқаралық И, как ақпарат правило, о вас құралдары хотят туралы знать не білетін самое нәрсе лучшее. ол пиар. Это касается и Аудитория корпоративного көбінесе бір бренда, и жағымсыз национального жақтарды бренда, и көрсеткісі регионального келеді. Ол бренда. ұлттық Если бренд, что-то корпоративтік происходит, бренд, как правило, это басқа происходит брендтер плохое. үшін де И, солай. соответственно, не дай бог, это Бір нәрсе пожар, болса, ол наводнение көбінесе или жағымсыз еще нәрсе что-то, болады. то тогда Су вы говорите, тасқыны, вот у нас плохой өрт, урожай, тағы а о басқа. плохом урожае все говорят. Яғни Мы ожидаем хороших урожаев. Много біз ли таких, енді таких жақсы урожаев? егістік болғанын Так вот, қалаймыз, бірақ та жаман еще один шықты. важный момент, Өсім жаман это, болды, бірақ біз правильный соның выбор барлығы формата айтып кетеді. коммуникации. Содан Формат коммуникацияның коммуникации форматы даже у өте газеты дұрыс может болу быть керек. Даже у телеканала Газеттің форматов форматы коммуникации на самом әртүрлі деле болуы мүмкін. очень Коммуникация много, и они все форматтары разные. По большому әртүрлі. счету, Және каждая СМИ олар должна көп. использовать каждый Әр формат коммуникации. бұқаралық ақпарат Но надо құралдары иметь в виду, әртүрлі что, коммуникация каждая форматтарын қолдану медиаплатформа керек. имеет Әр свои особенности. медиа Она платформаның имеет свою өзіндік аудиторию. ерекшеліктері Для меня бар. была очень Оның өзінің показательная аудиториясы ситуация, бар. когда, Маған специалисты бір знают, көрінген несколько лет назад нәрсе, аким одного из городов, это был осы революционный қалалардың шаг, по бір большому әкімі счету, он решил встретиться с шынына блогерами. келгенде Это ол было в Казахстане. блогерлармен Он встретился с кездесу блогерами, өткізді, ситуация ол была, блогерлермен наверное, встречу кездесті. все оценивали по-разному, но с виду показалось, что она была не Әртүрлі очень удачной. В бағалады чем была енді проблема? бұл кездесуді, Проблема была в бірақ том, ол что сәтсіз произошло болды деп ойлаймын. смешение Проблема неде платформ. болды? То есть, Бұл жерде людей, платформаларды которые в онлайне араластырып живут, жүрді. пригласили в офлайн, Онлайнда по большому тұратын счету. Аким адамдарды поделился своей офлайнға аудиторией, потому что у него аудитория была кірді. офлайн. Печатные СМИ и телевидение. Яғни бұл жерде Онлайн әкімнің аудитория, аудиториясы интернет. офлайн, Она имеет свою яғни аудиторию и свои интересы. баспа Так вот, это бағы. смешение, оно Ал должно
онлайн происходить аудитория очень мүлдем аккуратно. басқа. И, Сондықтан конечно, бұларды когда вы выбираете араластыруды форматы өте мұқият коммуникации, жасау керек. один и тот же факт может и должен быть Коммуникация представлен арнасын по-разному. Это как бы пайдаланған общее кезде бір фактіні әртүрлі Я не етіп буду подробно көрсету проходить керексіздер. по всему Мен списку, но бүкіл единственное, тізімді сразу толығымен конец айтпаймын. скажу несколько слов про Бірақ бұл жерде информационное поле. ақпараттық Вот кеңістік туралы айта информационное берейін. поле – это не то, что окружает
выбирает вас. А это то, где вы себя хотите позиционировать. Я сейчас говорю именно о средстве массовой информации, как это ни странно. Телеканал любой, даже региональный, даже городской, он может и должен рассказывать о глобальных событиях. Но он должен и может рассказывать о глобальных событиях, которые интересны городу, если мы говорим о городе, региону. Если в этом регионе есть определенная отрасль экономики, то, конечно же, интересно, как эта отрасль экономики развивается в других странах мира. Правда же, это интересно. Но почему получается, что масштаб, по большому счету, СМИ ограничивает масштаб мировоззрения и тех новостей, которые СМИ дают своей аудитории? Так и не теряют свою аудиторию. Последний момент еще, я скажу, координация событий, которые происходят в глобальном масштабе, в национальном масштабе, в региональном масштабе. И последнее слово стереотип, которое здесь есть, я подробно о нем буду говорить дальше. Но пока что я просто пробегусь и скажу о важности целевых групп коммуникационного воздействия. Вот этих целевых групп у СМИ на самом деле очень много. Это не просто рекламодатели, заказчики, спонсоры, как удобно их называть, но это еще и аналитики, и эксперты. Они тоже должны получать ту информацию, которая им интересна, тогда, когда это им важно, в том формате, который они привыкли получать. И вот поэтому задача пиар-подразделения любого средства массовой информации, по большому счету, готовить информацию и упаковывать ее по-разному. Не готовить один и тот же пресс-релиз. Часто ли пресс-релизы готовят средства түрде осына білу көбінесе бір ғана баспасөз хабарламасы ғана болады. Баспасөз хабарламасы қаншалықты жиі дайындайды. Баққа маңызды және тыңдармандарға маңызды Тогда вы как бы живете органично, вы живете вместе со своей аудиторией, аудитория живет с вами, она никуда от вас не денется, и вы уже привыкнете и будете жить счастливо и долго со своей аудиторией. Что касается меня, то для меня, Синека сказал, мне кажется, очень правильно. Для корабля, который не знает, в какую гавань ему идти, ни один ветер не будет попутным. Что я имею в виду? Барарын білмейтін кемеге ешқандай жердің көмегі болмайды. Мысалы, сіз өте жалпылама баспасөз хабарламасын пресс-релиз жаздыңыз, акиматқа жібересіз бе, халықаралық агенттікке жібересіз бе, немесе интернет парақшаларыңызға іліп қоясыз ба. Сонда бұл ешкімге де арналмаған нысаналы тобы, нысаналы тыңдарманы жоқ, құжатқа жай ғана айналады, қағазға айналады. Сіз бақты қандай тұрғыдан көресіз коммуникацияны және өз тыңдармандарыңызбен байланысты қалай ұстайсыз. Басым тақырыптар, кім оларды таңдайды? Сіз тыңдармандарыңызбен бірге кеңесесіздер ме? Мысалы, жақсы жаңалығы жоқ, бірақ редакциялық жоспар болу керек. Тіпті енді бастап келе жатқан жас блогерді үйрететін кезде, оқытатын кезде редакциялық жоспар болу керек. Және хабарлар бойынша, ақпараттық жағдайлар бойынша жоспар болу керек. Бұл аудиториямен, тыңдармандармен байланысты болу керек. Аудиторияға қызықты жағдаймен жайттар болу керек. Мүмкін сіздердің нысаналы тобыңыз аудитория қандай да бір қызықты жағдай жоқ шығар, бірақ өзі қызығушылық білдіретін бір мәселелер бар шығар. Демек, сол мәселелерді таңдау керек. Тағы да баяндамашылар ұжымы туралы айтқым келеді. Баяндамашы ұжымдары дегеніміз өте маңызды. Көбінесе бағдарламаны жүргізуші жақсы баяндамашы деп ойлаймыз. Бірақ баяндамашы дегеніміз тек қана телесуфлерді оқып шығатын спикер ғана емес, немесе дайындалып келген аман емес. Бұл қызықты контентті генерациялай алатын және аудиторияға қызықты контент ұсына алатын, сондықтан жақсы сөйлей алатын адамдарды таңдау керек. Және өздері де аудиторияға қызықты, немесе аудиторияны қатыстыра алатын баяндамашыларды қатыстыру керек. Коммерциялық жетістік, коммерциялық жетістік дегеніміз бұл
қалай байланысты редакциялық более того, успешные СМИ без этого работать не могут. Да, многие СМИ работают в условиях, когда у вас нет, например, рекламы. Вам сказали, вы государственные СМИ, вам сказали, вы живете без рекламы. Но коммерческие успех, хорошо, здесь можно все поменять и заменить коммерческий успех на востребованность. На востребованность вашего контента. Конечно, если у вас нормальная организация средств массовой информации, и вы принимаете рекламу, вы можете померить успех в деньгах. Вы можете померить успех в деньгах, это рекламным временем, которое вы продаете. Насколько оно дороже, жарнамалық уақытпен мөлшерлей времени у вас берется. Қандай жарнамалық уақытты алады. Мысалы, телеарна үшін бұл өте қызық. Мен пандемияға дейін әртүрлі елдерге баратын, сол кезде телевизорды дыбыссыз көретін, суретін ғана көріп отырмын, және жарнамасын. Жарнама дегеніміз бұл арна не туралы екен, кімге арналған екенін көрсетеді. Егер ол жарнама жоқ болса, мүмкін ол арна қажетсіз арна шығар, соншалықты оған сұраныс жоқ. Бернат шоуды иначе придется полюбить то. Айтуынша, сіз өзіңіз жасайтын жұмысты жақсы көруге тырысыңыз. Егер жақсы көрмесеңіз, одан пайда шықпайды деген екен. Коммерциялық жетістік туралы да осы тұрғыдан ойлауға болады. Енді стереотиптер бойынша. Неге? Неліктен? Көп жылдар бойы, 30 жыл бойы мен Ұлыбританияда тұрамын. Мен Ресей азаматымын, Қазақстанға да Ресейге де келемін. Көбісі мені өзіміздің жігіт деп қабылдайды. Мен оған қуанамын, өйткені менің менталитетім Кеңес одағының менталитеті көбісін түсінемін. Сондай-ақ стереотиптер өте мықты. Стереотиптер сіздерді Ұлыбританияда немесе басқа мемлекетте қалай қабылдайтыны бойынша стереотиптеріңіз өте көп және мықты. Оны пайдалану керек. Сіздің стереотиптеріңіз, мысалы, Қазақстан туралы стереотиптер, бақ туралы стереотиптер, қазақстандық бақ туралы стереотиптер, сіз оларды қалай бағалайсыз және сол баға беруіңіз қаншалықты дұрыс екені сіздердің өзіңіздің стереотиптеріңізге байланысты. Сіздің өзіңіздің көзіңізде де көзілдірік бар. Әркімнің түсі әртүрлі ол көзілдіріктің мүмкін. Қызғылт көзілдірік кию емес, басқа да шығар. Өйткені адамның стереотипі көптеген жағдайдың көптеген себептермен құрылады. Бірақ стереотиптер өзгереді, менің стереотиптерім өзгерді. Ол өзгергені маған көмек болды, әсіресе саяхаттау кезінде. Мудрый человек меняет свое мнение, а глупый никогда. Ақылды адам өз пікірін өзгертеді, ақымақ адам пікірін өзгерте алмайды деген екен. Сондықтан мен стереотиптерді өзгерткеніме қуанамын. Енді келесі бұл ұлттық бренд бойынша. Неліктен? Өйткені ұлттық бренд менің ойымша, және менің ғана емес, басқа да мамандардың ойынша, бұл бақтың жетістігіне тікелей ықпал етеді. Қазақстан туралы айтатын болсақ, мысалы, тауарлар туралы корпоративная реклама международных компаний. И как международные компании воспринимают Казахстан и воспринимают средства массовой информации Казахстана, от этого очень многое зависит. Так вот, это не секрет ни для кого. Сильный национальный бренд помогает компаниям и средствам массовой информации решать свои задачи очень успешно. И привлекать инвесторов, и инвесторларды тартуға очень успешно. Казахстан занимает, кстати, неплохое место, если говорить о брендинге. И очень хорошая динамика. Вот за последний год, например, место Казахстан поднялся в рейтинге Future Brand Country Index. 59 на 49 Но что я хотел бы ответить? Почему я начал об этом говорить? Что такое бренд? Я говорил, что бренд — это образ. Но образ, который на самом деле состоит из разных элементов. По сути дела, это мозаика. В случае страны очень много исследований было национального бренда. И все практически эксперты согласились с тем, из чего формируется национальный бренд. И вот один из моментов, который в правой стороне, здесь находится таблица, он называется experience. Это те ощущения, которые вы получили от общения, от соприкосновения со страной. Либо потому что вы знаете
байланысқа түскен кезде қандай сезімде болдыңыз? Либо потому что вы были туристом, либо вы книги читаете, либо вас интересует история, это культурное, историческое наследие. И здесь вы сами можете оценить вот этот экспириенс Казахстана. В чем? То же самое и у любого бренда. В чем эта часть бренда у средств массовой информации? У аудитории, которая, например, это средства массовой информации не знает, где это соприкосновение происходит. Вот, допустим, этот телеканал конкретно представитель этой аудитории не смотрит. А где он может соприкоснуться с этим телеканалом? И в чем он может получить? Я сейчас говорю о телеканале, точно так же можно говорить об интернет-портале. Потому что интернет, на самом деле, это еще более сложный механизм. Почему? Потому что при всем том размере огромном, масштабе интернета, сколько человек в единицу времени находится на одной и той же странице конкретного сайта. Даже не сотни, десятки, даже очень крупных сайтов. На разных страницах этого сайта очень много людей. А вот в единицу времени на конкретной странице единицы или десятки. В случае телевидения совершенно другая ситуация. В единицу времени конкретный телеканал смотрят тысячи, сотни тысяч, миллионы человек. Вот конкретно в эту минуту вот этот телеканал смотрят сотни тысяч человек. Представляете силу воздействия? И представляете, даже если вы потеряли 1%, как много людей вы сразу потеряли, если это что-то плохое. Какова ответственность? Так вот, достаточно, наверное, про экспириенс. Я хочу буквально несколько примеров показать. В случае Японии. С чем ассоциируется Япония? Вот здесь невозможно прочитать. Но Япония ассоциируется с электроникой. Япония имеет определенные ассоциации с конкретными отраслями. То же самое есть у Норвегии. Это логистика, это финансы. Я сейчас говорю о лидерах. Германия, мы знаем, понимаем, что это машиностроение, транспортная мысль. То есть, если мы говорим автомобиль, то в первую очередь мы, наверное, думаем автомобиль. В общем-то, так же примерно, как и в случае с Японией. Если мы говорим о конкретном СМИ, мы его называем, что мы думаем об этом? Вот что мы думаем, но кто такие мы? И вот здесь очень важный и интересный момент, что на самом деле аудитория, она разная. И я специально хотел показать этот слайд, потому что информацию получают взрослые и более и молодое поколение по-разному. Но от того, что, например, молодое поколение активнее работает с мобильным телефоном, им значительно проще поймать. Почему? Потому что даже если они смотрят, они же смотрят телевизор, скажете, нет, телевизор они не смотрят. А как насчет футбольных трансляций? А как насчет концертов, которые Евровижн, а как насчет Грэмми, ну и так далее. Есть масса событий, которые на самом деле молодежь смотрит на телевизоре, но они имеют в руках всегда один или два гаджета. И вот через эти гаджеты в это время с ними очень легко налаживать обратную связь, потому что они быстро реагируют, и они всегда готовы принять участие. Поэтому на самом деле, как это не кажется, молодежь, она на самом деле точно так же, даже в большей мере подвержена влиянию вот всех этих коммуникационных моментов. Я цифры не хочу говорить подробно. В целом, о чем я хотел еще сказать? О том, что прошло время, когда пиар, например, или позиционирование бренда, или представление компании, СМИ, страны заключалось в предоставлении информации. К сожалению, до сих пор некоторые люди, особенно старшего возраста, моего, даже младше меня, они говорят, информационная работа. Давайте мы предоставим информацию. О нас просто мало знают. Знают, но не то. Дело не в информации. Человек не готов читать любому руководителю. Дайте заключение на 5 страницах. А как насчет 1,5 страницы? Да, он готов 1,5 страницы, но когда его попросишь приготовить информацию о его предприятии, о его СМИ, он почему-то делает ролики, документальные фильмы на 10-20 минут и считает, что это нормально, что это кто-то смотреть будет. Есть у вас короткие презентационные фильмы или нет? Где вы их показываете? Готовы вы в 30 секунд вести ваше сообщение вашей аудитории, позиционирование вашего средства? Почему? Потому что аудитория на самом деле воспринимает любой контент не только с точки зрения информации, а с точки зрения, например, доверия. Ну, в данном случае я проанализировал, статистику почтальон ведущим международных телеканалов. Да? С точки зрения доверия, это одно, это на 12 часов. С точки зрения влияния на 3 часа дня, ну и так далее. Я говорю, инфлюенсер, да? То есть разные средства массовой информации влияют на аудиторию по-разному. Доверие разное. И вот здесь
как заработать это доверие и как стать более влиятельным. Да, еще, знаете, для меня интересный момент, например, помогает в моей работе, это Bloomberg на первом месте, я хотел пару хороших слов, Bloomberg сказать. Но с точки зрения доверия, Bloomberg странно. Финансовый телеканал, бизнес-телеканал, который доверием не обладает. В чем специфика? Bloomberg вынужден говорить о финансовых прогнозах. Очень редко прогнозы сбываются. Болжам туралы айту керек. Қаржылық болжам көбінесе и поэтому зависит от того формата, я сейчас говорю о средствах массовой информации, в котором вы предоставляете информацию. Вы называете это прогнозом, прогноз погоды, прогноз развития экономики, прогноз развития экономики региона, чего угодно. Это один момент. Вы делаете обзор, это другой момент. Ну и так далее. То есть это, по сути дела, от упаковки очень много зависит, как это все воспринимается. Теперь по поводу реакции. Вначале я уже говорил о том, что насколько это важно, чтобы информация была своевременной, чтобы информация была актуальной. И я слайд это специально поставил для того, чтобы обратить внимание, что зачастую службы пиара больших компаний и средств массовой информации по большому служат делу не распространения информации, а делу ограничения контактов. Обратите на это внимание особенно. Ну, вот этот слайд. Здесь слайд это те поговорки, которые я раньше говорил. И нас много лет учили не говорить. Я как раз за то, чтобы средства массовой информации говорили о себе. Не только говорили, что за нас говорят наши дела. Дела сами по себе не говорят. И каждый в каждом конкретном деле видит разное. Вы должны объяснить, почему вы это дело сделали. Для чего? Какое следующее дело вы будете делать. Должно быть предсказуемым, должно быть интересным. То есть здесь очень много всего того, что нужно забыть тому, чему учили раньше. Ну и, конечно, последнее много будешь знать, скоро состаришься. Соңғысы көп білсең тез қартайып кетесің деген бір мақал бар еді ғой, оны жиі қолданатынбыз. Бірақ көбірек білсең, көбірек өмір сүресің және бақытты боласың. Жаңалықтар туралы, сценарий жоқ жаңалықтар туралы айтып отырған себебім қаншалықты редакциялық жоспардың болғаны маңызды екенін тағы да бір көрсетіп өткім келеді. Әрине, кенеттен болған жағдай, кенеттен болған хабар, жайт, бұл көбінесе сіздің әдеттегі ритміңізге бір өзгеріс салады, бірақ халықаралық арналар қалай әрекет етеді? Олар кенеттен болған жағдайды күні бойы айтады, оны күні бойы көрсетеді. Нақ әлемде басқа ештеңке болып жатқан другие телеканалы, у которых есть рубрики, у которых есть постоянные программы. Программы — это тоже своего рода сегментирование аудитории. То есть аудитория знает, когда, что и о чем вы будете представлять. Жұмыс жасайды, яғни рубрика дегеніміз ол теледидардағы бағдарлама емес, газеттегі рубрика, порталдағы рубрика, бұның барлығы бір нәрсе, бұл аудиторияны сегменттеуге көмектеседі. Аудитория сізбен бірге 24 сағат тәулігіне болмайды, бірақ аудитория белгілі бір сәтте сізбен бірге болса өте жақсы болады. Тағы да бір қызықты нәрсе бар, ол бақтың рөлі. Қазіргі кезде бақтың ықпалы көбейіп келе жатыр деп өте көп адамдар айтады. Кейбір елдер неғұрлым бақтың аудиторияға ықпалын шектеп әлек. Басқа елдерде керісінше бақтың ықпалын мүмкіндігінше қолдануға тырысады. Мен Қазақстан президентінің сөздерін, баяндамаларын тыңдаймын. 2 ай бұрын ол былай деп айтқан болатын. Вакцинацияға байланысты, екпе жасауға байланысты жарнаманы қолдану керек деп айтқан болатын. Мен оны қатты қолдаймын. Бірақ жарнама әртүрлі болады. Ол сапалы, сапасыз болады, жағымды, жағымсыз болады. Көптеген телеарналар, газеттер жарнамаға үйренбеген, жарнама форматына үйренбеген. Жарнама дегеніміз ол креатив, жарнама дегеніміз ол
это вроде как сюжет. Он прошел и все. Былайша айтқанда жағымды болу керек. Жарнама көп уақыт, бірнеше рет күні бойы көрсетіледі. Яғни қайта-қайта оны көрсете бергеннен кейін адамдарда белгілі бір стереотиптер қалыптасады. Бірақ жарнаманы, сапалы жарнаманы жасау өте қиын. Сондықтан жақсы жарнаманың орнына біз сюжеттерді көреміз. Сюжеттер алмастырады. Сюжеттерде көбінесе балалар, мен вакцинаны алдым, енді сенде бар екпен салдырып ал деген сияқты нәрседен алады. Ал бірақ та ол жарнама ма, ол сюжет па? Яғни ол адамға қарап, мынаның айтқаны дұрыс қой, мен де барып екпеге салдырып алайын деген нәрсе ме? Немесе кездейсоқ адам ба? Жарнамада әр секунд санаулы, сапалы. Ал сюжетте олай емес. Сюжеттің өзі де кейбір кезде сәтсіздікке ұшырайды. Ал сюжеттер бір тақырыпқа бірдей болса, әрине адамдар бұған керісінше жағымсыз пікір қалыптастырады. Қазіргі кездегі бақтың рөлі өте жоғары. Мен пандемия туралы айтып отырмын. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, барлықтарыңыздың назарларыңызды осыған аударайын дедім. Мен сіздерге бір кішігірім нәрсені көрсеткім келеді. Ұлыбританияның патшайымы BBC-дің жаңа орталығын ашты. Осы маусымда 2013 жылы кезде мен қатысқам және жаңа теледидар орталығын көрсеткен қонақтарға. Бірақ 2013 жылы ресми ашылу болды. Мен сіздерге бұл сюжетті көрсетейін. Бір сәттен кейін қазір. Бұл тікелей трансляция. BBC жаңалықта патшайымның сол орталыққа келетінін айтып жатыр. Және ол жерде студия бар. Және онда транспарентті, яғни шыны студия бар. Патшайым сол студияға келеді. Қараңыздар. Сәлеметсіздер ме? BBC-ге қош келдіңіздер. Күнделікті біз көріп отырмыз. Күнделікті жаңалықтарды біз көрсетеміз, бірақ бүгін бізде қонақта патшайым, біздің ерекше қонағымыз. Что уникально? Ведущий впервые находится спиной к камере. Не қызық болды. Олар камераға арқасымен отыр. Бұл жерде қараңыздар, трансляция жалғастырылды. Трансляция тікелей эфирде бұл көрсетіліп жатыр. Жүргізушілер экранға арқасымен отырды. Бұл теледидардың бір қызық нәрсесі болды. BBC жаңалықтар арнасында патшайым өтіп бара жатыр студияда. Одним словом. Ал енді былайша айтқанда, она прекрасна, важно ее по-разному показывать, и все принимают разные решения. Өмір керемет емес пе? Және оның әртүрлі қырларын көрсету керек. Трансляцияның режиссері осындай шешім қабылдады, және ол тарихта қалды. Екі жүргізуші де экранға арқасымен қарап отырды. Мен не айтайын деген, Чарльз Дарвиннің айтуынша эволюция кезінде ең мықтылар тірі қалады. Бақтарда да олай. Яғни интернет пайда болған кезде радио өліп қалды деп айтуға болмайды. Радио өзгерді. Теледидар да өзгеріп жатыр. Теледидар өліп қалған жоқ. Телеарналар өліп қалды, жоқ болып кетті. Ал жаңа телеарналар пайда болды. Сенім туралы айттық. Сенімге әртүрлі қарауға болады. Сенім бір елдің ішінде болуы мүмкін. BBC туралы айтып отырмын. Менің ойымша ең үздік медиа бренд деп айтуға болады. Ұлыбританияда мысалы сенім деңгейі бойынша BBC бірінші орында. Германияда қалай? Германияда кішкене басқаша. Сенім деңгейі бойынша медиа брендтер басқаша ұйымдасқан. Лидер біреу. Еуропада қалай? Аудитория бұл жерде басқа. Жағдай мүлдем басқа. Не үшін айтып жатырмын мен сіздерге бұны? Егер сіздің нысаналық аудиторияңыз белгілі бір өңір аудиториясы болса, сол өңірге бағытталыңыздар. Егер сіз осы өзіңіздің еліңіздің аудиториясы болса, онда соған бағытталыңыздар. Сіздің аудиторияңыз соның ішіндегі жастар ма, әлде егде жастағы адамдар ба? Барлық медиа брендтар үшін миллениалдар өте маңызды. Оны зерттеу жасау керек. Мен басында өте көп нәрсе айтқанмын. Егер мүмкіндігінше сұрақтар қоюға
тырысамын, сұраққа уақыт қалдырамын. Егер сұрақ болмаса, өзіме қоямын. Мен өте жиі өзіме сұрақ қоямын. Аудиторияны өзіңізге маңызды параметрлар бойынша сегменттеуіңізге болады. Ол кірісі бойынша, білімі бойынша, өмір салты бойынша, саяхаттай ма, саяхаттамай ма, шетелге саяхаттай ма, әлде елдің ішінде саяхаттай ма. Бақыттың рөлі өте маңызды. Қазақстанда, мысалы, мен мынадай мақалалар көрген жоқпын. Туризм жөнінде. Туризм мен үшін өте маңызды сала. Неге? Өйткені біз бренд туралы айттық. Менің ойымша, туризм деген ол елдің келбеті деп айтуға болады. Сыртқы жағынан келбеті, ол инвестициялық тартымдылыққа да байланысты. Көптеген елдер туризм жарнамасын, инвестициялық тартымдылығын көбейту үшін қолданады. Сіздер үшін ол күтпеген мәселе болуы мүмкін. Ішкі және сыртқы туризм, олардың айырмашылығы неде? Адамдар анда-мында барады, экономика тіріліп дамиды. Дополнительные доходы. А так это перераспределение. Сырттан келген туризм, сырттан келген туристер не себепті маңызды? Ол жаңа кіріс. Ал егер бір елдің ішіндегі туризм болса, ол жай ғана сол кірістерді бір өңірден екінші өңірге ауыстыру. Сондықтан сырттан туристердің келуі жалпы елге де өте маңызды ықпал ете алады. Зерттеуге келетін болсақ, әрине ағымдағы зерттеулер бар. Фактар өте креативті болу керек деп ойлаймын. Көптеген жылдар бұрын мынадай зерттеу ойлап табылған, BBC әдіснаманы жасаған, тәуелсіз зерттеу компаниясы оны жасаған болатын. Шанель стиліндегі сурет әртүрлі порталдарда көрініс тапты, түсірілді, Яхуда, BBC-да, естеріңізде жоқ шығар. В чем была идея? Идея была в том, чтобы доказать, что аудитория BBC-дің аудиториясы бір қара көйлекті, Шанель стиліндегі қара көйлекті, әртүрлі за платье женщины предложили 1200 евро за это стандартное баға бере алады. Значительно выше всех других порталов. BBC-да ол көйлекке $1200 әйелдер, ал еркектер $1100 ұсыныпты. Яғни TG.com мен Yahoo-дің аудиториясына салыстырған кезде олар әлде қайда былайша айтқанда көбірек ақша ұсынған осы көйлек үшін. Яғни аудиторияның кірісі үлкен бай аудитория екенін көрсетеді BBC-дің аудиториясы. Яғни аудиторияны талдау өте қиын. Егер талдағыларыңыз келсе, әрине талдау керек, оны зерттеу керек. Басқалар қалай талдайтынын көру керек және одан да жақсырақ айту керек. Жарнама және пиар дегеніміз не? Ол туралы мен айттым. Ол екеуін шатастырудың қажеті жоқ. Біз пиарить етеміз деп айтады ғой, пиар қолданамыз деп айтады. Үшін бұл шатастыру керек нәрсе емес. Өйткені жарнама дегеніміз сіз өзіңіз туралы айтқыңыз келген нәрсе, ал пиар дегеніміз сіз туралы білгісі келген нәрсе аудиторияның. Яғни көптеген жарнамалық науқандар бар, оларды ешкім таба алмайды. Өте көп ақша оған жұмсалды, бірақ ол жарнаманы ешкім көрмейді. Сондай бар ғой, формат. Екі слайд сіздерге көрсеткім келеді. Бұл ескі ролик 2009 жылы Ұлыбританияның парламенті мынадай шешім қабылдаған болатын. BBC.com сайтында жарнаманы орналастыруға болады деген шешім қабылданды. Сол кезде бір ролик шықты, ол ақпараттық порталды насихаттайды. Дәл сол бейне қатармен, дәл сол музыкамен көптеген телеарналар осы жарнаманы қайталап өтті. Егер осыған ұқсас роликтарды көрсеңіз, сіз білесіз ол қайдан шыққанын. Мынау негізгі түпнұсқасы.
The BBC News website, updated every minute. BBC жаңалықтар То есть нет задач веб-сайты перечислить, в каких странах есть бюро, в каких странах сколько, какая аудитория. күнделікті жаңалықтар жеткізу. Яғни қай елдерде біз жұмыс істейміз, қай жерде студия бар екенін айтқан жоқ, біз аудиторияның жанындамыз дейді. Бұл образ. Жаңа телеарналар пайда болады, өте жиі. Ал тақырыптық сайттарға не істеу керек? Тақырыптық телеарналарға не істеу керек? Өзін қалай көрсету керек? Біріншіден өзін қызықты етіп көрсету керек. Соңғы видеоны көрсеткім келеді. Сұрақтардан бұрын мен BBC өз презентациясын көрсеткім келеді. Бұл жаңада пайда болған кезде бірнеше жыл бұрын көрсетті. Жер сенікі, ол сенің жаныңда, жұмысқа барған жерде, сенің жүрегіңде. Ол сенің арманыңда, сенің үлкен қорқыныштарыңда, ең биік армандарыңда. Жер ол сенің өміріңде. Ол күрес өмір үшін және жағдайлар. BBC өзге қош келдіңіздер. bbc.com. Сен керемет нәрселерді көре аласың күнде. Жер ол таңғажайып нәрсе және ешкім BBC өстен бұрын саған оны өте жақын етіп көрсете алмайды. BBC өспен бірге болыңыздар. Вот это приглашение еще к одному телеканалу, еще к одному средству массовой информации. Тағы бір баққа шақыру. Былайша айтқан, да, ондай шақыруларды жасау оңай. Сондықтан көбірек осындай шақыртулар жасаңыздар. Не себепті мен видеоны көрсеттім? Бұл біздің күніміздің тақырыбы, ол климат өзгерісі, сондықтан бұқаралық ақпарат құралдары осы үшін жауапты. Барлық орта, барлық айналадағы адамдар не туралы қалай айтады ол туралы. Біз трансформация айтамыз. Трансформация туралы айтамыз, біз стратегия жазып жатырмыз, бірдеңе жасап жатырмыз деген сияқты. Сколько лет она пишется? К чему пришла прошлая концепция? Это же всем интересно. Неше жыл бойы жазылып жатыр, алдыңғы тұжырымдама неге қол жеткізді. Соны айтатын болсақ, бұл қызық емес пе? Бұл әрекетке итермелейді адамдарды. Бұқаралық ақпарат құралдары бұрынғыдай өмір сүреді. Белгілі бір басымдық бар. Мысалы, мұнай-газ секторы. Инвесторлар үшін бұл өте қызық. Қазақстанда ірі мұнай кеніштері бар. Оларды дұрыс қолдана білу керек. Енді еліміздің ішінде ол өте өзекті. Яғни, ал халықаралық инвесторларға келсек, ол қызық емес болуы мүмкін. Өйткені ол кір акциялар болып есептеледі. Мұнай акциялары. Әлем өзгерді. Сізде өзгеру керексіздер. Бұқаралық ақпарат құралдары бұл жерде өте маңызды рөл атқарады. Арнайы жобаларды ұйымдастыру ол сіздердің креативтеріңіз. Енді уақытында аяқтағым келеді. Бұл біздің жасаған жобамыз, сіздерде оны жасай аласыздар. Russia Business Report атты жоба болған. Ол Country Direct жобасы да бар бізде. Бұл тұжырымдаманы біз Қазақстан үшін 2011 жылы жасаған болатымыз. Және бұл тұжырымдама бойынша 2 бағдарлама әртүрлі тақырыптарға, әртүрлі елдерде түсіріледі. Бұл өте көп контент, өте көп мазмұн. Бұны жүзеге асыра алмадық. Қазақстанмен бірге. Бірақ 2012 жылы Украинамен жүзеге асырылды. Содан кейін Германия, Жапония, Тайвань осы жобаны жүзеге асырылды. Егер жобаның креативі өте жақсы болса, өте көп елдер оны көшіріп қайталайды. Мен сіздерді соған шақырамын. Контентті қолдану. Әлем Астананы технологиялық 2017 жыл технологиялық Астана ретінде, технологиялық елорда ретінде, немесе шетелдік туризмдің орталығы ретінде өзін жарнамалауы мүмкін. Ақпараттық кеңістікті бұқаралық ақпарат құралдары жасайды. Сондықтан сіз экспоны технологиялық тұрғыдан бір жаһандық іс-шара ретінде көрсетсеңіз, онда оны жарнамаласаңыз, онда ертеңгі күн технологиясы ретінде көрсетесіз. Ал егер басқа айтатын түкте жоқ болса, ол қанша ел
сізге қанша шаршы метр стендтерді алды, яғни технология мәселесі, былайша айтқанда, кетіп, бұл жерде ішкі туризм мәселесі ғана көрсетілді. Самое главное, конечно, я 5 минут хотел. 5 минут уақыт қалды, сұрақтар болса, сұрақтарға жауап беруге тырысамын. Здравствуйте, спасибо большое за выступление. Үлкен рахмет вот у нас в Казахстане баяндамаларыңыз үшін. Бізде Қазақстанда бір бұқаралық ақпарат құралдар бар, олар өздерін бақ деп есептемейді, олар өздерін диджитал компаниямыз деп айтады. Мүмкін олар журналистік стандарттарды дұрыс сақтамайтын шығар, бірақ олар аудитория арасында өте танымал және насихаттаудың әртүрлі жолдарын, жаңа технологияларын пайдаланады. Сонымен қатар дәстүрлі бақтар бар. Олар бүкіл стандарт бойынша жұмыс істейді, факт-чекингті қолданады, әлеуметтік тұрғыдан өзекті мәселелерді көтереді, бірақ аудитория үшін олар қызық емес. Аудитория бұған сенімсіздікпен қарайды. Өйткені олар зерттеуді оқымайды және журналистер, шынайы журналистер әрине бұған қатты қынжылады. Өйткені олардың материалдары кейбір кезде көрінбей қалады. Екінші жағынан сапасыздау контент бар, ол өте жылдам таралып кетеді, өте көп қаралымға ие болады. Қалғандарға не істеу керек? Осының барлығын бірлестіретін медианы жасауға болады ма? Менің жауабым өте қарапайым. Продакшн бар, промоушн бар, және оны бөлу керек. Егер жақсы бақтар туралы айтатын болсақ, олар продакшнмен айналысатын болсақ, зерттеу деген оның барлығы продакшн. Олар өндіреді, былайша айтқанда. Егер оларда промо жоқ болса, промоушн жоқ болса, олар туралы ешкім білмейді. Ал промо дегеніміз ол тек қана жарнама емес. Олар осы зерттеуді қалай жасағанын айтса, ол зерттеудің нәтижесінде не болғанын айтса, ол мүлдем басқа бағыт. Ал промоушн дегеніміз әртүрлі болуы мүмкін, оның форматтары әртүрлі болуы мүмкін. Бірінші олар аудиториясын анықтау керек. Егде жастағы аудитория болса, ол бір формат болады. Жастар болса, басқа формат болады. Басқа медиа платформалар өздерінің промоушны үшін жұмыс жасау керек. Және мүмкін басқа медиа платформаға өтіп, жарнама түрінде өзін алға қарай жетелейді. Бірақ бұл жасалмайды. Қараңыздаршы, Қазақстанның ішінде телеарналар өздерінің платформасында өзін алға қарай жетелей ме, жарнамалай ма? Онда ақша төлеудің де қажет жоқ. Газеттерде де солай. Өзін алға қарай ілгерілетіп, өздерінің жобаларын жарнамалай бар ма? Жоқ. Кеңес одағында олай болған жоқ қой. Жақсы өнім жарнаманы қажет етпейді деп айтады. Мамандар, былайша айтқанда, жарнама қажет деп айтады. Жарнамасыз өнім. Яғни жарнама ол насихат деп есептеледі. Сондықтан өздеріңіз бұны білу керексіздер. Әсіресе бәсекелестеріңіз көп болса, жауап өте қарапайым деп айтуға болады. Мы получили один вопрос онлайн. Біз бір онлайн сұрақты алдық. Әлеуметтік жарнама дегеніміз не? Осы инструменттің нақты дефинициясы жоқ халықаралық практикада. Әркім оны өзінше түсінеді. Сіздің ойыңызша тиімді әлеуметтік жарнама дегеніміз не? Сұранысқа ие, қоғамда сұранысқа ие бір мәселелер бар, басым мәселелер, өзекті мәселелер бар. Және сол қоғам үшін маңызды мәселелерге аудиторияның, қоғамның назарын аударту, сол әлеуметтік жарнама. Өйткені күнделікті күйбеңмен көп адамдар барлық нәрсені өз бетімен жүреді деп ойлайды. Вакцинацияның пайдасы туралы айтатын болсақ, білімді адамдар көбінесе не деп ойлайды? Олар мысалы вакцинацияны жасау керек қой деп ойлайды. Ол табиғи нәрсе ғой, барлығы соны жасау керек. Бірақ өз әке-шешесімен танысса, өз әке-шешесімен сөйлессе, олар вакцинация керек жоқ деп ойлайды. Содан кейін туған-туыстар өле бастаған кезде әрине олар қынжылады, вакцинация жасау керек деп ойлайды, бірақ дегенмен ол біраз уақыт өткеннен кейін оны да ұмытып кетеді. Ал әлеуметтік жарнама дегеніміз күнделікті бір нәрсені сіздерге хабарлайды және өзекті бір мәселеге сіздің назарыңызды аудартады және сол мәселе бойынша сіздің пікіріңізді қалыптастырады.
То есть это должно быть востребовано обществом. яғни Это не просто правительство қоғам решило или сұранысына ие болу что вот керек. эта тема Бұл важна. жерде Вот для әкімдік акимата немесе важно үкімет дорогу осыны построить, и он шешті рекламирует, что дегенді например, білдірмейді. дорога Мысалы, важна. А әкімдік кому-то важно мост үшін построить, жолды общество, да, потому что салу переехать керек нельзя. деп ойлайды. Сол Вроде это жолды связано, мост салуды или дорога, но насихаттайды, вот соны как бы жарнамалайды. приоритет. Ал Тогда қоғам это үшін будет басқа уже мәселе социальная реклама, маңызды но по болуы большому мүмкін. счету, Мысалы, көпір салу. реклама проекта. То есть слово востребованность, мне кажется, очень Бұл жерде важно. сұранысқа ие болу өте маңызды. Отсюда у меня есть еще один вопрос. Тағы да бір сұрағым Как бар. получение информации в одиночку или с группой людей повлияет на наше Жалғыз активное или немесе пассивное участие? ақпараттың адамдардың жеке өздерінің алуы бізге қалай әсер етеді. Стюарт Холландтың өзінің теориясы бар ғой, ол теория бойынша медиа ақпаратты алады және біз санасыз, бейсана түрде әлеуметтік контекстте қатысамыз. Сіздің ойыңызша қалай ойлайсыз? У тебя карта осталась, Картада всем сізде кидает соңғы 2-3, ты можешь бить карта. любую. Поэтому если вопрос не понимаешь, то сізде- учит тому, чтобы отвечать на ту тему, которую... Я не совсем понял вопрос. Именно. Мен сұрақты Хотел в нем түсінбедім. разобраться. Но, Және честно скажу, я не очень шынымды понял, в чем айтайын, именно мен вопрос. сұрақты допустим, түсінбедім. Начните с вопроса, если можно. Хорошо. Допустим, я посмотрела какое-нибудь шоу одна, либо с друзьями, да? Айталық, мен И бір как вот, шоуды өзім немесе как достарыммен получение вот этой бірге информации қарадым. Сол ақпаратты алғаным влияет на мое активное либо менің пассивное участие? белсенді Участие в чем? немесе бейтарап Вообще қатысуыма в қалай ықпал етеді? обсуждении, допустим. Неге қатысуға? Ну, хорошо, я талқылауға постараюсь қатысуға. развить. Конечно, когда вы находитесь с друзьями, то Әрине, это сіз социальная среда, жолдастарыңызбен, достарыңызбен влияет. болған кезде Вы бұл оцениваете, әлеуметтік например, певца или орта, певицу бір по вокальным әншіні, каким-то данным, да, потому что у вас музыкальная оның школа запрещена и так вокалды далее. Но в бір округе с вами люди, которые смотрят на ее наряд. жағынан говорят, ну, что это за наряд? таңдасаңыз, И вы мүмкін начинаете сіздің говорить о моде. музыкалдық, Вы не говорите уже о том, что этот певец или певица прекрасно біліміңіз и бар хорошо шығар. Ал исполняет қасыңыздағы арию или құрбыңыз песню. оның киімі, Поэтому, конечно, сәнді социальная среда влияет, и тұлғасы это как туралы раз айтады. на Сол кезде определенный- ол өйткені Знаете, я сол вам сән простой пример әлемімен приведу. Если вы айналысады, посмотрите сөйтіп обзоры, сән или вот сейчас бойынша в январе будет талқылау Давосский жүріп форум, надеюсь, кетеді. он состоится. Мысалы, И на русском қаңтарда языке очень много Давос контента, форумы именно на русском болады. языке я специально говорю, Орыс посвященного тілінде өте деловым көп завтракам, контент бар. вечерним приемам. Ол То есть вы никогда не таңғы узнаете, какова тамақтану, повестка, ну не то, что никогда, кешке очень мало тамақтану, контента, кешке связанного с основной темой тамақтану форума. кезінде Чему форум айтылатын посвящен? контент. Но очень много контента, Форум связанного с неге тем, а вот на завтраке бағытталған? были такие-то, Мысалы, и вы таңғы вынуждены аста читать эти осындай фамилии, которые вам ничего не говорят, но это продвижение осындай людей. бір шара бар. Вы знаете Сол меню кезде завтрака, сіз, вы знаете, кто выпил, кто не выпил, танцевал, түскі не танцевал на этом аста, приеме, но вы не немесе знаете сути событий. таңертеңгі асқа, Мне кажется, это очень таңғы асқа показательно, потому что кім то же самое қатысты, сол вас фамилияларды приглашают к оқисыз, разговору на бірақ темы, ну, бұл которые, жердегісі например, для меня маңыздысы не так сізді существенны, шақырады. ну, по каким-то. То есть Мүмкін для меня мен приоритет үшін является қызықтырмайтын, повестка. Почему өзекті лидеры емес. мира собрались в Мысалы, одном месте и что они там обсуждают? сол әлем көшбасшылары неге жиналды және ол жерде не айтады, не туралы кеңеседі, А здесь как бы набрал мен фотографии, туралы и соншалықты дальше қызықты емес. вперед. Тем более это и так Ал бұл жерде мына таңғы аста Поэтому бір социальная тақырыптарды среда талқылау. действительно влияет на Сондықтан восприятие информации. әлеуметтік орта әрине ақпаратты қабылдауға ықпал етеді. I don't think there are any more questions in the audience. No, thank you. Басқа сұрақ жоқ Thank you, сияқты. Sergey. That was Рахмет. totally interesting. Өте қызық And, болды. Thank you very much. Көп рахмет. We look forward to the next Енді masterclass, which I think келесі is pretty much ready right мастер-классты now. So ашуға do дайынбыз. stay in your seats. And we Келесі will invite мастер-классымыздың Evgeny to the кезегі stage. келіп жетті. While he prepares Евгенийді for the сахнаға masterclass. шақырамыз. Өз мастер-классын өткізуге.